Сәлем достар, бүгін біз сіздермен бірге ең оңай үгітілмелі дәмді печенье дайындауды үйренетін боламыз. Видеоны соңына дейін қарап, каналыма жазылып кетуді ұмытпаңыз. Ең алдымен бөлме температурасында тұрған сары майымызды жақсылап миксерлеп аламыз. Қантты ұнтағымызды саламыз, жақсылап миксерлейміз. Дайын болған массамызға жұмыртқамызды жарамыз, үстінен ванилинімізді қосамыз. Біркелкі масса болғанға дейін жақсылап миксерлейміз. Unumuz ve razırgıletelimizi aralastырамыз. Дайын болған массамызға аз-аздан салып, миксердің көмегімен немесе лопатаның көмегімен жақсылап қамырымызды дайындап аламыз. Бізде осындай қою масса болып шығады. Енді мешокқа саламыз және әдемі етіп печеньелерімізге форма береміз. Гүл тәрізді формаларымыздың ортасынан басып шығамыз және ортасына қалаған начинкаларыңызды салсаңыздар болады. Енді қызып тұрған пешке 190 градусқа 10 минутқа салып аламыз. Печеньелеріміз дайын, осындай әдемі дәмді болып шығады. Балаларыңызға дайындап беріп, оларды қуантыңыз. Видеом ұнаған болса, каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз. Келесі видеоларда көріскенге дейін сау болыңыз.